Кентау қаласының әкімі Рашид Аюпов қаладағы 52-ші мөлтек аудан тұрғындарымен кездесті. Кездесу қаладағы тәлім бақты ұйымдастырылды. Тұрғындар көптен бергі қозғап жүрген жол, кәріз жүйесі, жарық, ойын алаңшаларымен қамту жағын көтерді. Қала әкімі әр азаматтың өтініш талап тілектеріне зер салып тыңдады. Осы сәтті пайдаланған тұрғындар қала басшысына сұрақтарды тікелей қоюға мүмкіндік алды. Көптен бері шешілмей келе жатқан мәселелерін арқалап келгендердің қатарында Бейсейітова көшесінің тұрғындары да бар. Олар үйлеріне кәріз құбырын кіргізуді сұрайды. Ал Тәуелсіз көшесінің тұрғындары көшені кеңейтіп, асфальт салу жағын қозғады. Кездесуде шахар басшысы әрбір проблеманың шешу жолдарын айтты. Мәселен, көшедегі жарық мәселесін көтеріп, базынасына айтып келген тұрғындарға мәселе жыл соңына дейін шешімін табатынын жеткізді. Жол салу мәселесін тиісті салаға мүмкіншілік қарастыруды тапсырды. Ойын алаңшаларды орнату кезең-кезеңмен жүзеге асады. Жеке сектордағы үйлерді газға қосу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енбей қалған 400-ге жуық үйді қосу бойынша тиісті жұмыстар атқарылатынын мәлімдеді. Өзге де өзекті мәселелер бойынша қала әкімі тиісті сала мамандарына нақты тапсырма жүктеді.